Өз ісінің шебері Луиза ханымның каналын төменге сілтемесін қалдырамын. Каналға тезірек тіркеліп, тегін сабақтарды үйреніп алыңыз. Сонымен сабағымызды бастайық. 2,5 метр болатын көрпешеміздің шетіндегі оюдың қалай дайындалатынын көрсетеміз. Ең алдымен 25-25 матовый ювелирімізді теріс қаратып, астыңғы бөлігіне 23 сантиметрден қиылған флизелинімізді ыстығы түктің көмегімен жабыстырып шығамыз. Арнамыз сізге пайдалы болса, арнамызға жазылып, лайк басып, қазақша каналдың дамуына өз үлесіңізді қосыңыз. Сонымен дайын болған матаның үстіне кесіліп қойған 23 сантиметрлік 4 жақты қошқар мүйізімізді матаның бетіне түсіріп шығамыз. Матаның бетіне түсірілген сызықтың үстімен ғана кесіп, матаны осылай екі бөлікке бөліп аламыз. Яғни ол екі бөлігі де бізге пайдаға асады. Сыртқы бөлігінің ешқандай жерін кесіп алмаймыз. Тек оюдың үстімен ғана кесіп, екіге осылай бөлеміз. Сыртқы бөлігін 25-25 ақ матаның бетіне осылай дайындап аламыз. Яғни бұл қажетімізге жарайды. Яғни тағы да басқа көрпеше немесе жастыққа пайдалана аламыз. Оны ақ матаның үстіне осылай пуа клей арқылы жабыстырып, шет-шеттерін зигзагпен тігіп дайындаймыз. Барлық шетін осындай пуа клеймен жабыстырып аламыз, өйткені тігіс үстінде оюларымыз жылжып кетпес үшін. Осылай барлық жерін дайындап болғаннан кейін, екінші бөлігіне қарай кірісеміз. Бұны да 25-25 сантиметр болатын ақ матаға дайындап аламыз. Екі жағы да теңде 25-25 сантиметр болуы шарт. Өйткені бұлардың әрқайсының сантиметрлі бізде маңызды рөл атқарады. Енді кесіп алған оюымызды осылай теңдей екі бөлікке бөліп аламыз. Осылай екіге бөліп алған соң, ақ түсті матамызды да осылай теңдей екі бөлікке бөлеміз. Естеріңізге сала кетсек, бұл 2,5 метр болатын көрпешенің жиегіне тігілетін ою түрі болатын. Және де бұны 4 жақты қошқар мүйізімізді біздің арнамызда арнайы сабағы бар. Сол сабаққа қарап отырып өзіңіз сызып алсаңыз болады. Оны описанияға қалдыратын боламын. Осылай дайын болған оюымызды қойып, ақ матаның бетіне пуа клей арқылы жабыстырамыз. Және шет-шеттің барлығын сары жіппен зигзагтайтын боламыз. Барлық шетіне пуа клейі жағып аламыз, өйткені тіккен кезде жылжып кетпес үшін. Міне барлығын осылай жасап алдық. Енді екінші бөлігіне көшеміз. Екінші бөлігі тағы да осылай екіге бөліп аламыз.
бұл көрпешенің ең бұрышындағы, яғни төрт жағындағы төрт бұрышқа осындай төрт данасын жасап аламыз. Жаңағы жарты оюымызды да тағы да қақ екіге бөлетін боламыз. Міне осылай бөліп, оны да ақ матаның бетіне шетінен 1 сантиметрдей бері қарай жылжытып жабыстыратын боламыз. Өте ұқыптылықпен клей сыртқа шығып кетпейтіндей етіп жабыстырғандарыңыз абзал. Өткен сабақты көрсеңіздер, сол сабақта көрпешенің қалай тігілу жолын көрсеңіздер болады. Және ең кішкентай детальдары осылар болатын. Осылай көрпешенің шетіндегі оюларымызды осылай дайындап аламыз. Біздің арнамызға жазылып, лайк басып, төменге пікірлеріңізді қалдырсаңыздар болады. Сіздермен болған Гүлжанат. Келесі сабақта көріскенше сау, сәлеметті болыңыздар.